Сонымен бүгінгі тартысты матчтың ең қызықты сәттерін тамашалайық. Бүгін Мұнайшы және Барыс арасындағы ойында есеп 0-9 орын алды. Командалар бұр ойынға жоғары дайындықпен келгендерін дәлелдеді. Ойын басталысымен қос ұжым шабуылдауға тырысты. 4-ші минутта елордалықтар дегеніне жетті. Алексей Трегубовтың нәтижелі пасынан кейін Карим Кажибеков есеп ашты. Сол қолмен жасалған керемет соққы Мұнайшы қақпашысы Богдан Гиганов қайтара алмады. Алғашқы кезең ортасында Арсений Гуринович шайбаны әдейі шығарған үшін 2 минутқа айдыннан қолып, қонақтар айдындағы ойыншылардың қателігін пайдаланып, өзінің көптігін пайдаланып, нәтиже шығарды. Даниал Шақшақбаев қабылдағы сандарды 0-2-ге дейін жеткізді. Бұл ретте Данил Надейкин және Егор Левковец нәтижелі пас авторлары. 0-2. Кейін Мұнайшы өздерінің шабуылдарын жасауға тырысты, бірақ кей сәттерде оларға бір сәттілік жетіспеді десек те болады. Бірақ арада біраз уақыттан кейін Барыс өздерінің басымдылығын ұлғайтты. Александр Перкиннің керемет пасынан кейін бестікте сытылып шыққан шайбаға бірінші болып осы Алексей Трегубов жетті және шабуылшы есепті 0-3-ге дейін жеткізді. Алғашқы кезеңнің соңында Барыс кезекті рет өздерінің шабуылдарын ұйымдастырды. Комбинациялық әдіс тәсілдің арқасында осы Кирилл Болгов бестікте керемет қимылдап таблодағы сандарды 0-4-ке дейін жеткізді. Екінші кезең басталысымен қонақтар бірден алға ұмтылды. Бұл жерде әрине Гуллидің керемет сәтін көрсетті. Қазір енді Михаил бүгінгі ойында өзінің жылдамдығына барынша көп мән берген сияқты. Павлодарлықтарға бұл матчта айтып кеткендей нағыз сәттілік жетіспеді. Екінші кезең басталысымен қонақтар осы алға ұмтылды. Кезекті рет павлодарлықтардың осал тұсын іздеуге кіріскен елордалықтар дегендеріне жетті. Мәселен, 33-ші минутта Артур Гросс қонақтардың басымдылығын одан әрі жетілдірді. Арада бірнеше минуттан кейін павлодарлықтардың бірден 2 ойыншысы тәртіп бұзып, Барыс 5-3 форматынан нәтиже шығара алды. Артур Гросс алыстан керемет соққы жасап, осы Богдан Гигановқа ешқандай мүмкіндік қалдырмады. Жоғары тоғыздықты дәл көздеді аталмыш ойыншы. Команданың ең негізгі сұрмергені, ең негізгіні, ең дәл соққы жасайтын ойыншылардың бірі. Үшінші кезеңде командалар бірнеше қауіпті сәт ұйымдастырды. Бұл ретте павлодарлықтардың барлық шабуылдарын осы кішігірім айтып кеткендей сәттілік жетіспеді. Бұл ретте әрине қыркүйек айының үздік қақпашысы атанған осы Төлеубай Абылайхан да талай сәттерде өз қақпасын аман сақтап қалып отырды. Аталмыш кезеңнің соңына қарай Барыс кезекті шабуылынан нәтиже шығарды. 52-ші минутта осы Амир Гафуров Арнур Кайсардың көмегімен айқын басымдықтарын ұлғайтты. Бізде таблода 0-7 есебі орын алды. Кейін дәл сол Амир Гафуров неке көзге түсті. Ары қарай нәтижелі пас берген осы ойынның 57-ші минутында 2,5 минут қалғанда Арнур Кайсар өзі де шайба соқты. Мінекей керемет Богдан Гигановтан өзінің айласын асырды. Бізде нәтижесінде таблода 0-9 есебі орнықты. Қонақтар айқын басымдықпен жеңіске жетті және бір-бірін осылайша құттықтап, ертеңгі ойынға керемет көңілкемен кірісетін болады. Статистикалық көрсеткіштер жалпы матчтан кейін мінекей 33 соққы жасаған екен Мұнайшы, ал Барыс болса 32 соққы жасады. Соққылар бойынша әрине бірдей көрсеткіш, бұл да әрине сол сәттіліктің жетіспеушілігі туралы айтады. Нүктедегі жеңістер бойынша 23-31, ойыншылардың көптігі бойынша Барыс 2 рет көзге түсті және айдыннан қуылу бойынша бізде 16-10 Арсений Гуринович 2 рет айдыннан қуылып, бірнеше рет командасын қиын жағдайда
қалдырған. Екен, ертен дәл осы уақытта командалар екінші матч жоспарланған, сол ойынға, сол ойынның тікелей көрсетіліміне сіздерді күтеміз. Сол себепті қакей қосылы болсын, барлық жанкерлерді осы ойында күтеміз. Біз сіздермен қоштасамыз, аман сау болайық, барлығы қакейде күтеміз.